Қыстың қамын жаз ойлап, маңдай термен жинаған бидай жоқ болып шықты. Бұл олқылық Батыс Қазақстан облыстық прокуратурасының Теректі ауданындағы бидай қорын тексеру кезінде анықталды. Тексеруге азық-түлік келісімшарт корпорациясының өңірдегі өкілдігінің шағымы түрткі болыпты. Қағазда бар, қамбада жоқ бидай кімге, қаншаға, қашан сатылып кетті? Құқық қорғаушылар қазір осыған жауап іздеп жатыр. Белгілісі, 13 мың тонна бидай кем, азық-түлік келісімшарт корпорациясына 530 миллион 459 мың теңге материалдық шығын келген. Бүгінде түйені түгімен жұтпақ болған пойма астық қабылдау кәсіпорны директорының үстінен қылмыстық кодекстің бөтеннің мүлкін иелену фактісі бойынша іс қозғалды. 13 миллионов тонн. Бұл бап бойынша 12 жылға дейін бас бостандығынан айыру қарастырылған. Қылмысты жасады деген күдікпен пойма астық қабылдау пунктінің директоры ұсталып, қазіргі уақытта ішкі істер бөлімінің уақытша ұстау изоляторына қамалды.